Ресейде әр 10-шы адам күзде күйзеліске ұшырайды. Ғалымдардың айтуынша, осы мезгілде адам жанда генетикалық өзгерістер болады. Жан күйзелісі неден пайда болады және одан арылудың жолы қандай? Тілшімізден білейік. Күз Ресейдің Челябинск қаласы тұрғындары үшін ауа райы өзгеріп, күн суытатын уақыт қана емес, адамдарды күйзеліске жиі түсіретін мезгіл саналады. Себебі осы кезде азаматтарды енжарлық, тәбеттің төмендеуі, ештеңеге зауқы болмай, адамдармен байланыс орнатуға деген ынтаның жоғалуы сияқты сезімдер көп мазалайды. А начинается она в конце лета. Күздің басталғанын жаздың соңынан ақ сезесің, ауа райы бірден өзгеріп, салқындай бастайды. Жақындарыма ашуланбауға барынша тырысам, алайда осы мезгілде өзге адамдармен қарым-қатынасым нашарлай бастайтынын байқаймын. Маусымдық күйзелістен арылудың тиімді жолы – нейрографика. Бұл сурет салу арқылы ішкі мәселені шешудің бір тәсілі. Мысалы, түрлі пішіндердің бұрыштарын тегістеу арқылы адам ауа райының кері әсерін жұмсартып, жағымсыз эмоцияларды жеңе алады. Психологтар бұл мәселемен күресудің басқа да әдістері барын айтады. Освещение в помещении должно быть очень. Бұл кезде күнделікті отыратын бөлмеңіздің жарық әрі жайлы болғаны маңызды. Сонымен қатар майлы тағамдардан аулақ болып, көбіне пайдалы дәрумендерге бай тағамдар тұтынуға кеңес берем. Ресейлік ғалымдар жүргізген зерттеу нәтижесінде күзгі депрессия генетикалық негізде туындайтыны анықталды. Олар 40 мыңға жуық азаматтың геномын зерттеп, әр 10-шы тұрғында күзгі күйзелісі тудыратын өзгерісін болатынын байқады. Бұл генетикалық өзгерістер тұрғындардың орналасқан аймағына да байланысты болады. Это важно понимать, потому что для разных... Бұл мәселені түсіну өте маңызды, себебі әр халықтың өзіндік ерекшеліктеріне қарай емдеу тәсілдері де әртүрлі болуы тиіс. Күйзеліс жиі мазалаған жағдайда аймақтық скринингтік тексерулерден өтуге кеңес береміз. Психологтар күзгі күйзелістен қорғанудың тағы бір жолы ретінде ұйқы режимін қалыпқа келтіруді айтады. Бұл ағзаның табиғи биоритмдерін сақтауға септігін тигізеді екен. Ал дұрыс тамақтану мен тұрақты физикалық белсенділік мұндай өзгерістердің әсерін жеңілдетуге немесе тіпті болдырмауға мүмкіндік береді, дейді мамандар. Динара Орынтай, 24 KZ.